жәдігерлік жөнінен алып айтса, жыл жағынан да, мазмұндық жағынан да, көлемдік жағынан да ең алдында тұратыны жартас суреті. ...1914 жылдың өзінде Англия ғалымы Джахангир Марк Орил Стайн Орта Азияға келгенде жартас суретін жадында сақтап, оны алғаш естелік алушы болып қазақ тарихында есімі қалды. Қазақ танушы профессор Субихай Мырза Қазақ сақарасын аяғы жеткен жерге дейін барып, сақара мәдениетін, далалық өркениетін жиған да жартас суреті ол кісінің көкейтесті мәселелерінің бірі еді. Ханзу тілінде «Яң қа» деп екі әріппен бейнеленген аталмыш мәдени мұра қазақшада азын-аулақ атау алағұлалығы болып келді. Қазақстан ғалымдары көбінесе жартас таңба суреттері деп атағанымен, жоңғо қазақтары таңбалы тас, жартас суреттері, үңгір оймалары, жартас үңгір суреттері, ойма тас тағы басқа деп атайды. Жартас суреттері тасқа қашалған тарих деп атанады. Бұл әлемдік түсінік. Бұл не деген сөз? Bunun içinde kospa yok, kıyal yok. Diyoruz. Bu takrip doktorusuna. Medeniyet konucağının bu tasqa karşılgan tarih deyip adaladı. Жартас суреттері негізінен суы мол шөбі шүйгін жерлерден өтім-өті қыстаулардан көп кездеседі. Өйткені қыстау көшпелі қалық үшін бір жыл ішінде отыратын уақыты ең ұзақ орын саналады. Мұнан тыс, тағы биік таулы жайылымдардан, үстірт таулы өңір жайлауларынан, көктөу күзеулерден, сондай-ақ көш жолдарынан да кезігеді. Жартас суреттері енді бүкіл дүниеге таралған десем болады. Соның ішінде біздің мына Ұлы Далада қазақ жасаған әсіресе таулы өңірлерінде көп. Бұны енді петроглиф дейді, халықаралық атауда тас бітік десек дәл түсетін сияқты. Өйткені ана петро тас болса глифі жазу, сонда бітік деген біздің көне сөзіміз ғой, жазу мағынады. Тас бітік десек те болады, тас жазбалар десек те болады. Енді жазғанда тек қана жазу жазылмайды, суретте салынады. Бұл енді біздің осы мына жағы Алтайдан айланып Тарғабатай мына Тәңіртау өңірлерінде көп екенін әбден білесіңдер. Жартас суретінде негізінен бұғы мен тау ешкінің кескіні ең көп шырайды. Мұнан сырт түз тағысынан жолбарыс, қасқыр, түлкі, дала шошқа, бүркіт, аю, бұланай, жылан тағы басқаның суреті кездеседі. Бұлардан басқа жылқы, ешкі, қой, сиыр, түйе, иттің де бейнесі түскен жартас суреттер кездеседі. Ал осыған қоса адам бейнелерінің кескіні, оған байланысты киіз үй, садақ, жебе, арба, қылыш және бақаның бейнелері толық. Ал ішінара өмірден табиғатқа байланысты күн мен айдың, жұлдыздың бейнелерін жолықтыруға болады. Қияташ суретін ибарат бұл археологиялық нам халықара чоң тема болып, Cümleden dünyada Avrupa, bir yaktın İspanya'ya gitti, Canıptın Avustralya'ya gitti. Bizden Asya kıtasının taki aşıyor, Asya yaylıklarının hemisi de ki tağ, kıyataş sorularının hemisi de kıyataşla ait köklep baykaldı. Dünyada hazır şununla
dünya kıyataş tatbikatı cemiyeti mi var? Onun her kaysı Avrupa'nın devletlerinde tarmakları mı var? Şunun için bu kıyataş resimleri tatbikat doğruluk belirlenen vakit içinde halkaralık ilmi mahkum izgilleri içilip durdu. Bizim Şincan'ın 3 çoğun tavsiyesimizin baykalgan bazı kıyataş resimlerinin tatbikatları aşkalgara izgillerden tanıştırdık. Fikir almıştırdık, materyal almıştırdık. Şincan'ın Jartas sureti, Altay Tau'nun oğntüstük batıs bölümünü, Tianşan Tau'nun soltüstük oğntüstük ömürdü, Jene Künlün Tau'nun şıgısına ornalaskan. Naqtab aysak, Altay, Tarbagatay, Kumulay mahtarınan, Ele oblısına töte qarastı, 8 audan jene Sanj oblısınan, Buratala oblısınan Jartas suretinin vəkildik nuskaların baykauğa buladı. Boyaulu Jartas suretleri negizinen, öngür işinen ışıraydı. Sonduktan da onu Jartas deuden görü, boyaulu öngür suretleri degerimiz şön sekildi. Olardın köbün josa men boyap, mart kızıl, kara ağ rengi istekken görü boladı. Altay Tianşan Tau'nan batısta Kaspi Karateniz жағалауына дейінгі кең байтақ қазақ даласы бірнеше мың жылдан бері әр ұлт көшпенді малшы қауымының кіндік кесіп кір жуып өсіп өнген өңір саналады. Олан қайыр кең далада әлгеріндік ейінді Hundar, sahtar, üysündür, hanlar, türüktür, teleler, mangullar jasadı. Arısın aysak sahtar men hundar, berisin aysak türüktür, kazak ұлтын құраған көшпелі халық есептелінеді. Тарихтың ұзақ керуенінде kazak халқы өзіне тән көшпенділер мәдениетін қалыптастырды. Соның бірі жел жеміріп жаңбыр кемірген, жартастарға сызып қалдырған сүреттер мен тілсім таңбалар. Иен далаға қалдырған бұл мұралары адамзаттың өсіп өрбуі мен алға ілгерлеуін бастан кешкен көп кешірмелерін табиғатты меңгеріп түз тағысын қолға үйреткенін байырғы мәдениетті жарату барысын байыптайды. Жартас суретінің пайда болуын материалдық өндіріс барысынан бөле қарауға болмайды. Жаңер адам бұрынғы неше мың жылдықта осы өңірді мекендеген халық сан жағынан аз болғанымен жасаған ортасын өзгертуді ойлаған. Оның озық бір түрі күнделікті тіршілік болған аң аулау, мал бағу, балық аулау, суда жүзу, шөп шабу, шаңғы тебу, мұзда зырғанау, үй салу, қора қалтқы жасау, бүркіт, қаршыға, бұғысынды түз хайуандарын қолға үйрету қимылдарсы. Тарихта олар өздерінің осы әрекеттерін, қол жеткізген жемістерін, талай жылғы құлшынысқа келген табысын, тарихқа, болашаққа қалдырғысы келген. Сонымен алда қағазы, қолда қаламы болмаған соң, төңірегіндегі тас пен жартас